Халықтың саламатлығына өзінің кері тәсірін жасап атырған бүгінгі коронавирус пандемиясын жеңудің бірден-бір жолы карантин болып, оның тәртіп қағидаларын сақлау әрбіріміздің уазипамыз. Міне ұсы карантин дәуірінде бұқаралардың тұрмысында пайда болған машқалалардың бірі азық ауқатлық өнімлерменен тәмелеу болып есапланады. Коронавирус пандемиясы себепле жүзеге келген әрқилы машқалалар бұқаралардың күнделікті тұрмыс мүтәжіріклерін түткеруде, атап айтқанда шаңырақ экономикасына да өзінің кері тәсірін тигізбей қалмады. Мемлекетімізде карантин басланғалы берлі пандемияның алдын алу һәм халықтың тұрмыс абаданлығын бекемлеуге байланысты бірқатар нызам хүжетлері қабыл етіліп, міне бүгінгі күнде республикамызда һәрбір шаңырақтың жасау тұрмысы ытвардан шетте қалмау кереклігі әһмиетлі уазипа етіп белгіленген. Айрым карханалардан нызамшылықта белгіленген карантин қағидаларын сақлаған халда жұмыслар алып барылса, ал база мекемелерде аралықта тұрып, қызмет ету дауам етпекте. Біз бұл көрсетуімізде халықты азық ауқатлық затлар менен тәмелеуде, сондай ақ бұқаралардың тұрмыс абаданлығын бекемлеуде, Бозатау һәм Қоңырат районларында ісленіп атырған жұмыслар хақында сөз етеміз. Ақиқатынан да бүгін күнде алдымызда тұрған әхметлі уазипа бұл карантин дәуірінде халықтың бәрінтілігін тәмелеу, олардың социалық қолдап қуатлау болып табылады. Бұл бойынша районымызда бірқатар істер әмелге асырылып, һәм бүгін күнде нәтижелі дауам еттірілмекте. Қазіргі уақытта Бозатау районы кент тәмелленген һәм пандемия себебі жұмыссыз қалған 256 шаңырақ анықланып, қамбағалық шаңырақлар саны 190, пандемия нәтижесінде жұмыссыз қалған шаңырақлар 66. Олар сол жылдың 1 октябрь сәнесіне шегім іспелер министрліктің басламасы тиқарында толық аталыққа алынды. Өзбекстан Республикасы коронавирус инфекциясының кіріп келуі һәм тарқалуының алдын алу мақсатында іс-әрекеттер дәстүрін даярлау бойынша республика арнаулы комиссиясының 15 салы мәжілісінің баяндамасын орындау тәмелеу мақсатында район әкімінің 2020 жылы 3 апрель күні 18 б салы билігі һәм іс-әрекет дәстүрлері даярланды. Осы билікті тиқарында районымызда әрбір мәхәлле кесімінде жыл ақырына шегім талап етілетін азық ауқат өнімдеріне болған талап толық жетістіру, соның менен бірге артығын республикамыздың ішкі базарларына қайта түсіру, қарқанам экспорт жөнесіне жіберу мақсатында анық есап кітап ісілеп шөлкелместірілді. Район орайында диқан базарлар һәм сауда шақапшаларының жұмысларын әр күні қадағалауға алынып, бағаларын тұрақлы тәмелеу бойынша бірқатар жұмыслар әмелге асырылмақта. Район орайынан алыс ауылдарда Аспантай, Порылтау, Қарылбай ауылы, Шылымкөл халықтардың азық ауқат һәм күнделікті мұқтаж болған өнімдер менен үздіксіз жеткізіп беру лаждары көрілмекте. Карантин дәуірінде қабыл етілген нызам хүжетлерінде белгіленген уазипаларды орынлауда Бозатау районында экономиканы рауыжландыру һәм кәмбағалықты қысқарту бойынша бірқатар нәтижелі жұмыстар ісленген екен, сондай ақ бұл бағдарда бәнтілікті тәмелеу, шаңырақты һәм хаял қызларды қолдап қуатлау бойынша да ісленіп атырған жұмыстарға ытыбарыңызды қаратпақшымыз. Районымызда 18-30 жас арасындағы 1495 хаял қыздарымыз болып, сонан карантинге байланысты 598 хаял қызымыз жұмыссыз қалды. Қазіргі күнде хаял қыздарымыздың бәнтілігін тәмелеу бойынша 65 хаял қызымызға 1 миллиард 266 миллион сомлық шаруашылық, құшылық, халыққа тұрмыс қызметін көрсету түрлері бойынша жеңілдетілген кредитлер беру режелестірілмекте. 152 жас қыздарымыздың бүгінгі күнде Бозатау текстил қарханасында тігушілік бойынша бәнтілігі тәмелленді. Өзбекстан Республикасы Кәсіпкерлік Ауқан Федерациясының 2020 жыл апрель айында районымыз хаял қыздарының машқалаларын үйрену һәм шешу, оларды материалдық һәм рухи қолдап қуатлауға қаратылған мәнзілі ісләжләр дәстүрі ісленіп шығылды. Һәм бұл дәстүр тикарында социалдық жәрдемге мұқтаж деп табылған 70 хаял қызымызға материалдық жәрдемлер көрсетілді. Атап айтатын болсам, 20 хаял қызымызға һәр біріне 1 миллион сомнан ақшалай жәрдем берілді. 20 хаял қызымыздың денсаулығын тіктеу үшін республика көлеміндегі санаторияларға жолдама, ұлыма бағасы 53 миллион 800 мың сомлық. 10 хаял қызымызға үй шариатын жақсылау мақсатында гілемдер ұлыма бағасы 16 миллион 800 мың сомлық. 10 хаял қызымыздың үй шариатында бәнтілігін тәмелеу мақсатында тігу машинасы менен тәмеленді, ұлыма бағасы 16 миллион 200 мың сомлық. 10 хаял қызымызға социалдық жәрдемге мұқтаждығын есапқа алып, нан пісіргішпенен тәмеленді, ұлыма бағасы 6 миллион сомлық.
Өзбекстан Республикасы, Кәсіплік Аухан Федерациясы, дәстүр тикарында районымыз орайынан хайал қызларымыздың бәндлігін тәмінлеу мақсетінде нан һәм нан өнімлерін ісіліп шығаруды шүлкімдестіру мақсетінде 1 миллиард сомлық һәм район орайынан санаат, тұрмыс қызметін көрсету, өнерменшілік тарауларында да хайал қызлардың бәндлігін тәмінлеу бойынша 1 миллиард 273 миллион 600 мың сомлық өнерменшілер аллеясының құрылыс жұмыстары алып барылмақта. Жерден мол дарамат топлау һәм район халқын ауыл қожалығынан жетістірген азық ауқатлық өнімлер менен үзіліксіз тәмелеу бойынша Қоңырат районында да бірқатар жұмыслардың орынланып атырғанының ғуасы боласыз. Мәселен, он үшін һәр жылы күзлік һәм жазлық бидайлардың Қоңырат далаларында ырғалуы һәм оның ұн заводында сапалы тайырлануы базарда ұн һәм нан өнімлерінің бағаларының тұрақлылығын тәмелеуде үлкен рөл атқарады. Сондай-ақ, көш, сүт, овыш, палыз һәм мейуе өнімлерін өзіміздің жерімізде жетістіру бойынша да режелер тикарында жұмыслар өз нәтижелерін беріп атыр. Карантин дәуірінде уақытынша жұмыссыз қалған қамбағал шаңырақларға жәмиетлік һәмде маусими жұмысларға тарту бойынша да бірқатар жұмыслар әмелге асырылды. Бұл бойынша район аймағындағы 39 макам пұқарлар жиынындағы кем тәмілленген қамбағал шаңырақларды жәмиетшілік жұмысқа тарту бойынша олар менен біргелікте район аймағындағы ауыл қожалық әмде басқа да тарауларға оларды тарту һәм сол арқалы олардың бәндлігін тәмілеу бойынша бірқатар жұмыстар әмелге асырылды. Соның менен бірқатарда жаслардың бәндлігін тәмілеу бойынша да жұмысларды қазіргі уақытта әмелге асырып келмектеміз. Атап айтатын болсақ, қазіргі уақытта районымыздағы 30 жасқа шекемгі жаслардың құрылыс тарауларына, ауыл қожалық тарауларына һәм де өзлерінің іспілермелігін жолға қою үшін оларға жаслар келешегіміз мемлекеттік бағдарламасына тикарында жеңілдетілген кредитлер берілді. Һәм сол бойынша да қазіргі күнде біздердің жасларымыз өз бизнеслерін әмелге асырып келмекте. Соның менен бірге районымызда ауыл қожалық кооперациясы шүлкімдестіріліп, қазіргі уақытта жұмыссыз 50 жастың бәндлігін тәмінлеу үшін оларды жұмысқа жайластырылды. Бұл кооперацияда олар өздері үшін палз өнімлері һәмде қазіргі уақытта 1 гектарлық теплица құру жұмыслары алып барылмақта. Соның менен бірқатарда халықтың сапалы азық ауқат өнімлеріменен тәмінлеу һәмде базарымызды арзан бағадағы палыз өнімлері һәмде мейуе өнімлеріменен тұрақлы түрде жеткеріп бару мақсатында районымыздағы ауыл қожалығындағы фермер қожалықтары өздері жетістірген палыз өнімлері һәмде мейуе өнімлеріменен районымыз базарларын толтырып келмекте. Бұл өз нәубетінде районымыздағы базарымыздың арзан һәм сапалы өнімлерменен тәмінлеуге дерек болып келмекте. Соның менен бірқатарда район аймағындағы пұқараларға қолайшылықтар жарату мақсатында жаңадан жолдар құру, ескі жолдарды реконструкциялау жұмыстары, соның менен бірқатарда түнгі жақтыландыру лампаларын құру бойынша да бірқатар жұмыстар әмелге асырылмақта. Қазіргі уақытта районымыздағы көпірлерді жақтыландыру менен қазіргі уақытта толық тәмінленді. Қазіргі уақытта қала ішіндегі үлкен жолларымызды да реконструкция жұмыслары дауым етпекте. Халықты ұн өнімлері менен тәмелеуде ісілеп шығарушы қарханалардың толық қуаттылықта жұмыс ісілеп тұруы, әсіресе бүгінгідей машғалаларға толы күндерде бұқаралардың нан өнімлеріне болған талапларын қанатландыруда үлкен қызмет етеді. Сыр емес, соңғы уақытлары республикамыздағы бірқатар өндірістік қарханаларда тайырланып атырған өнімлер сапасы жағынан импорт орнын иеліп келатыр. Бұл бойынша халықтың өзіміздің қарханаларда тайырланған өнімлерге талабы жоғары болуы заводта тайырланған ұнлардың сапалы екенлігін аңлатады. Қоңырат ұн заводы қарханамыздың ұн қара цехында 2017 жылы
Түркия мемлекетінің Эргин Макина компаниясымен шартнамасында таза аспап үскінелері әкеп орнатылды. Әзіргі уақытта ұн қарасы сехіміз тол қуатла ислеп тұрыпты, суткасына 150 тонна ұн ислеп шығарып атырмыз. Қарханамыздың ұн таярлығы складында 600-700 тонна ұнымыз таяр ұн қалдығы бар. Халқымызға өз уақытында тәмілеп тұрмыз. Қарханамыз Қоңырат, Мойнақ, Шоманай, Қанлікөр районларының фермерлерменен шартнама түзілген, бидай шалы өнімлеріне шартнама түзілген. Қызметкерлеріміз жұмысқа келген уақытында медицина көрігінен өтіп, перчаткаменен антисептик қолғаптарменен тәмілленген. Елімізде пандемия дәуіріне байланысты халқымыздың бірлемші азық-ауқат һәм нан өнімлерін тәмілдеу мақсатында Зе Абдуллаев қарханамызда халқымызға үзіліксіз нан һәм нан өнімлерін жеткізіп беру мақсатында екі сменада жұмыс алып барылмақта. Күніге 2000 нан, аслам нан һәм нан өнімлерін ислеп шығарып ақтамыз, һәм оларды орларға жеткізіп бермектеміз. Халқымыздан соны сұрап қалар едім, тек зәрур болған жағдайда көшеге шығуыңызды, қаған халыларда үйде қалуыңызды өтініш етіп қалар едім. Әрбір шаңырақтың тұрмыс ташушылерінің бірі шаңырақты дұрыс тербету, яғни айтқанда шаңырақ экономикасын тәмейлеу болады. Міне карантинге байланысты айрым шаңырақларда жұмыссыздықтан жетіспеушіліктерде ұшырасып тұрады. Әне сондай жетіспеушіліктер себеплі пайыз берекеттің кетуінің алдын алу ләждары районда тиісті қанегелер тәрепінен үйреніп шығылған. Солай етіп олар мүтәш шаңырақларға азық-ауқатлық затларды жеткеріп беруменен бірге беткем ауызбіршілікпенен белгіленген тәртіп қағидаларды сақлаған халда карантиннен тезірек шығысу жолдары туралы да түсіндіру жұмыстарын алып барады. 2020 жылдың 16 март күнінен бастап Өзбекстан Республикасында коронавирустың республикамызға соның ішінде Қоңырат районына кіріп келуі һәм тарқалуының алдын алу бойынша көріліп атырған іс-әрекеттер һәм де халықтың санитария-эпидемиологиялық тынышлығын тәмінлеу бойынша карантин жарияланды. Карантин жариялануына байланысты базарлар, сауда орындары, шаштаресхана һәм халықтың көп жиналатын орындары қызмет көрсетуі шектелді. Районымыздағы бірқатар қызмет көрсетуші шақапшалардың жұмыс шектелуіне ұйтварға алып, карантин дәуірінде 1419 тұрақты дәрамытын жоғалтқан һәм 995 кем тәмінленген шаңырақларға жәрдем көрсетуге мұқтаж шаңырақтардың тізімдері қалыптасты. Осы тәдбірлерді әмелге асыру бойынша районымызда сақауат һәм көмек орайы шөлкімлестіріліп, һәм оның арнаулы есепбеті ашылды. Районымыздағы қауындер мекеме, қарқана һәм шөлкімлердің іспілермелерден орайға 685 миллионнан зият қаржылар жиналды. Орайдың арнаулы есепбетіне келіп түскен қаржылардың есабынан 276 миллионнан астам сумға бірінші нәубетте кем тәмінленген шаңырақларға пандемия дәуірінде тұрақлы дарамытын жойтқан шаңырақтардың тәминатын дерегі болған жалғыз кекселер, награнлығы бар, бағушысын жоғалтқан ауыр кекселерді көп балалы шаңырақтарға волонтерлер көмегінде азық-ауқат һәм санитариялық гигиеналық затлар тарқатып келінбекте. Бұдан тысқары сектор басшыларының бастамасымен 8 бас қарамал, 31 бас қой, ешкі һәм 1000-нан астам тауар бипыл тарқатылып берілді. Соның менен бірге Grand Farm Trading жауапкершілігі шектелген жәмиетінің бастамасы менен 166 шаңыраққа, әрбір шаңыраққа 1 миллион сомнан 2 мәрте қайырымдылық жәрдемдері көрсетілді. Қазіргі уақытта коронавирус пандемиясының әуж алып отырғандығы дәуірде бәршеңізді карантин қағидаларына әмел қылған халда өздеріңізді һәм өздеріңіз шаңырақ ағзаларының саламатлығына ытыбарсыз болмауға шақырып қаламын. Халқымыздың саламатлығын бекемілеу бүгінгі күндегі ең әхметлі вазипа. Бүткіл дүния халқыларын тәшкішілендіріп атырған коронавирус пандемиясының еліміз босағасын атлауы, карантиннің қатаң қағидаларын сақлауды талап етеді. Әрбір шаңырақтың өзіне тән машқаласы болады. Қайсы шаңыраққа азық-ауқат өнімлері керек болса, қайсы бірі науқасланғандықтан дәрі-дәрмаққа мұтаж. Сондықтан да олар көшеге шығады, базарларға, дүкенлерге, дәріханаларға барады. Міне осындай бұқаралар һәм олар үшін жәмиетлік орындарда карантин талаптары сақланған болуы керек. Қоңырат районында да бүгінгі көзге көрінбес кеселікке қарсы ләжлардың толық орындалуына айрықша ытыбар берілген.
Хәммемізге белгілі 2026 жыл 16 марттан баслап коронавирус инфекциясы тарқалуына қарсы күресу мақсетінде республикамызда карантин жарияланған күнден баслап осы күнге шекем барлық қархана, мекеме, шөлкемлер тарапынан бір қанша эпидемия қарсы шаралар һәм дезинфекция жұмыслары алып барылмақта. Соның бірден бірге районлық санитария эпидемиологиялық тынышлық орай тарапынан кеселіктің тарқалуын алдын алу бойынша шаралар көрілмекте. Райондағы халықтың көп жиналатын орынлары, дейхан базарлары, азық ауқатлық дүкалар, емлеухана, дәріханалар, көп қабатлы үйлердің подъездері, көше бойлары, һәм басқа да халыққа қызмет көрсетуші объектілерде дезинфекция жұмыслары алып барылмақта. Бұл дезинфекция жұмысларын өткеруде районлық санитария эпидемиологиялық тынышлық орайы қызметкерлерімен біргелікте, районлық бәндікке көмектесу орайы тарапынан жіберілген қызметкерлер тарапынан да көп жұмыслар істелінбекте. Районымыз шекарада жайласқанлығы себепті Өзбекстан Республикасы арнаулы комиссиясының қарарыменен Дәуіт ата Бажыхана постында сырт елдерден кіріп келген халықаралық жүк тасушы автотранспорт айдаушыларда коронавирус кеселігіне тексеріп барылмақта. Бұл жерде орай қызметкерлер тарапынан күні-түні нәубетшілік дикарында сынамалар алынып тұрыпты. Райондық санитария эпидемиологиялық тынышлық орай ымаратында райондар аралық коронавирус инфекциясының анықлаушы вирусологик лабораториясы шөлкемлестірілді. Лабораторияда сынамалар заманауи ПЗР ұсылында тексеріп, нәтижелері берілмекте. Районда өткеріліп отырған карантин шараларына қарамастан, халық арасында кеселенушілік жағдайлары анықланып тұрыпты. Бұның тиқарғы себебі бұқаралардың карантин қадірлеріне толық әмел қылмай, атырғалығы болып есапланады. Яғни маска тақпай жүруі, зәрур болмаса көшелерге шығып, топарласып жүруі, аралық сақламауы, жеке гигиена қадерлеріне тұпар бермеуі, антисептиклерден пайдаланбауы болып есапланады. Құрметлі пұқаралар, өзіңізді һәм жақынларыңызды коронавирус инфекциясынан сақлау үшін карантин қадерлеріне бар құлла әмен қылуызды сорап қаламан. Сабыр тақатлы болу, ауызбіршілікті жасау халқымыздың инсаниялық пазилеттерінің бірі. Елдің басына кеселік себепле түсіп тұрған бүгінгі ауырмалықларды жеңуде ең бастысы халықтың саламатлығын сақлай отырып, елімізде азық-ауқат бағдарламасының нәтижелі орынлау әхметлі уазипа болып табылады. Күнделікті тұрмыста керекті болған азық-ауқатлық өнімлер жерімізде жетістірілуі жоғары болса, әлбетте базарларымызда арзаншылық, ел дастырханы толы болады. Ұсыныңменен көрсетуімізді жұмақлаймыз, сау саламат болыңызлар.